Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар? Мен Оспанова Қырлығаш Мұратхановна, Қарағанды қаласындағы нөмір 66 мектеп лицейінің тарих пәні мұғалімі. Бүгін біз 6 сыныпқа Қазақстан тарих пәнінен сабақ өтеміз. Сабағыма қош келдіңіздер. Бүгінгі біздің өтетін тақырыбымыз халықаралық байланыстардың дамуындағы Ұлы Жібек жолының рөлі. Зерттейтін сұрағымыз: Ұлы Жібек жолы халықаралық байланыстардың дамуына ықпал етті ме? Осы сабақта келесідей оқу мақсатына қол жеткізетін боламыз. Ұлы Жібек жолының халықаралық қатынастардың дамуындағы орнын анықтау. Балалар, мына суреттерде не бейнеленген? Бұл суреттерді байланыстырып тұрған қандай ортақ белгі бар? Я балалар, Ұлы Жібек жолы десе, көз алдыңа күн астында күйіп тұрған алып шөл далалар, аяғы көрінбейтін қымбат жүктері бар керуендер, мыңдаған шақырым жол жүріп өткен саудагерлер, алдындағы мақсатына жету үшін шөл даладан да өтуге дайын көпестер елестейді. Ұлы Жібек жолы қалай пайда болды? Жібек жолының тарихы біздің заманымызға дейін 138 жылдан бастау алады. Сол жылы Қытай императоры Уди батыс жаққа сауда жасайтын серіктестерді іздеу үшін Жансиан басқарған арнайы дипломатиялық керуенді жіберген болатын. Ол елшілік 13 жылдан соң қайтып оралған. Оған қатысқандар Қытайдан Орталық Азияға тікелей жүріп өткен. Осы сапар барысында сауда үшін қолайлы жолдар анықталды. Бұл жолдар Ұлы Жібек жолының негізін қалады. Ұлы Жібек жолы Қытай жерінен басталып, қиыр шығыс пен Европа елдеріне беттеген керуен жолы. Бұл жолдың басым бөлігі Орта Азия мен Қазақстан жерінің үстімен өтті. Жібек жолы біздің заманымызда дейінгі 2-ші ғасырда сауда магистралі ретінде пайда болып, 16-ші ғасырға дейін қызмет жасаған. Ұлы Жібек жолының қашықтығы 12 000 шақырымды құрады. Сондықтан саудагерлер мұндай қашықтықты толық жүріп өтпеген. Көп жағдайда олар ауысумен жүріп, жолдың ортасында өз тауарларын ауыстырып алып отырған. Осы кезде Жібек жолы қатып қалған бір бағыттан тұрды деуге болмайды. 100 жылдар бойы оның жолдары ауысып, керуен бағыттары құбылып тұрды. 6-7 ғасырларда ең жиі пайдаланылған бағыт Қытайдан Жетісу мен оңтүстік Қазақстан арқылы өтетін бағыт болды. Дәл осы жолмен батысқа қарай барлық керуендер жүретін еді. Уақыт өте келе Орталық Азия мен Қытай арасындағы сауда-саттық нығаяды. Қытайдан шыққан керуендер солтүстік Тянь-Шань тауларына бағыт алып, Орталық Азияны кесіп өтіп, әрі қарай Амудария, Хорасан арқылы Месопотамия мен Жерорта теңізіне жететін. Жібек жолы термині кейіннен енгізілді. Жібек жолы терминін неміс географы Фердинанд Рихтхоффен 1877 жылы енгізген. Ол бұл сауда жолы туралы Қытай атты еңбегінде айтып өткен болатын. Аталуына қарап, бұл жолды қандай да бір мықты магистраль деп ойлайсыз. Алайда тарихшылар айтып өткендей, Ұлы Жібек жолы үлкен ағашқа ұқсайды. Себебі оның көптеген бағыттары ағаш бұтақтары секілді. Бұл жол арқылы бірінші кезекте алтынмен қатар әлемдік валюта түріне айналған жібек матасы тасымалданды. Бұл қымбат маталар патшалар мен елшілерге сыйлық ретінде ұсынылып, жалдамалы әскерге жалақы төленді. Мемлекеттік қарыздар осы жібек матасымен қайтарылған. Өз кезегінде Рим мен Византиядан, Үндістан, Иран мен араб халифатының кейінгі жылдарда Еуропа мен Русьтен осы елдерде өндірілген тауарлар да тасымалдана бастады. Қытай аңыздарында жібек жіпті ең алғаш болып Си Линчи патшайым алған делінген. Аңызға сүйенсек, патшайым шай ішіп отырған кезде оның шын аяғына ағаштан жібі шығып тұрған құрт түсіп кетеді. Сөйтіп патшайым құрттың жібін тарқатып алып, осылайша алғашқы жібек жіп алынады. Ғалымдардың пайымдауынша, жібек өндіру технологиясы осыдан 6000 жыл бұрын ашылған. Жібек маталарды адамдар ерте замандарда жоғары бағалаған. Жібек жұқа, жеңіл, жұмсақ мата. Таза және табиғи болғандықтан зарарсыздандыру қасиеті де бар. Жібек өндіруші елдер мен оны тұтынушылар жібектен тігілген киімге жәндіктердің жоламайтынын байқаған. Жібек киімдер әдемі және ыңғайлы сәндеді. Сондықтан жібек жасаудың құпиясы ғасырлар бойы қатаң сақталды. Қытайдан шығарылған маталар
Ұлы Жібек жолы арқылы дүниежінің басқа аймақтарына таралып, қазынаға мол табыса келген. Қытайдан кейін Жібек құрты Шығыс Түркістан, Орта Азия, Үндістан, Иран, Византия елдерінде өндіріле бастады. Керуендер өтетін шаң басқан жолдар арқылы қымбат маталар, асыл тастар, алтын мен күмістен жасалған заттар, экзотикалық жануарлар тасымалданды. Сонымен бірге иіс су, тәтті тағамдар, женьшен мен аң терісі тасылды. Араб арғымақтары, қаршыға, тотықұстар мен түйеқұстар сатуға әкелінді. Жоғары бағаланатын асыл тұқымды жылқы мен түйелерді Қытай Орталық Азиядан алдырды. Жүннен тоқылған түрлі бұйымдар, кілем, төсеніштер де Орталық Азиядан әкелінген. Ұлы Жібек жолының пайда болуының арқасында қол өнер шеберлері жаңа өнер түрлеріне келді. Шеберлер темірден жасалған бұйымдарды жасау үшін Шығыстан, ал шыны жасау үшін Батыстан үйренген. Қытайлықтар керуен саудасы арқылы келген ауыл шаруашылық дақылдарын, бұршақ, пияз, қияр, анар, грек жаңғақтарын өз жерінде өсіруді үйренген. Жібек жолымен ежелгі мәдениет пен өнер туындылары да таратылды. Музыкант, биші, акробаттар император сарайларында өз өнерлерін көрсетті. 6-7 ғасырларда Қытайдан бастау алған керуен Жетісу мен оңтүстік Қазақстан даласын кесіп өтетін. Жібек жолы бойында тұрған Отырар, Тараз, Сайрам, Түркістан, Суяп, Баласағын және тағы да басқа қалалар өркендеп, сауда орталығы ғана емес, сонымен бірге мәдени және ғылыми ошақтарына айналды. Ертеде Тараз қаласындағы сауда базарын көргендер Тараз базары әлем айнасы дейтін. Себебі бұл жақта кез келген дүниені айырбастауға, сату немесе сатып алуға болатын. Мыстан жасалған тұрмыстық бұйымдар мен қару-жарақтар, киім-кешек пен ер-тұрмандар саудаға түсетін. Отырар алқабында 150-ден астам кішкентай қалалар болған. Бұл елді мекен қорған сарайларға бай болатын. Саудамен қатар бұл аймақта білім, ғылым саласы дамыды. Түркістан, яғни Яссы қаласы ертеден екінші Мекке деп аталып кеткен. Бүгінгі таңда көне қала әлемдік туризм орталығына айналды. Суяп пен Баласағын қалаларында жыл сайын кең көлемде сауда жәрмеңкелері өткізілетін. Әртүрлі елден жиналған саудагерлер бас қосып, сауда қарым-қатынасын орнататын. Орталық Азия, оңтүстік Қазақстан мен Жетісу арқылы өткен Жібек жолы 14-ші ғасырға дейін пайдаланылды. Оның жойылуына тайпалар арасындағы соғыстар мен қытайлықтардың теңіз жолдарын игеруі себеп болды. Ұлы Жібек жолының мәдениеттің дамуына әсері қандай болды? Біріншіден, тұтыну бұйымдарының үлкен сұранысқа ие болуынан сатылған бұйымдарды жергілікті шеберлердің өзіне жасай бастауы. Екіншіден, өнерпаздардың жол бойындағы елдерді аралап өнер көрсетуі, сондай-ақ өнер сайыстарына түсіп, ортақ өнердің дамуына үлес қосуы. Үшіншіден, жол бойындағы қалаларда әртүрлі діни нанымдарға байланысты ғимараттардың салынуы. Ал бұл жолдың халықаралық қарым-қатынасты дамытудағы тарихи маңызына тоқталсақ, мемлекеттер арасында дипломатиялық қарым-қатынас орнайды. Елдер арасында сауда келісімдері жасалды. Қытай жібегі елдердің елшіліктері арасында және патшалар үшін құнды сыйлық орнына жүрген. Сонымен балалар қорыта айтатын болсақ, Ұлы Жібек жолы ол шығыс пен батысты байланыстырып, қалалардың тіпті жаңа мемлекеттердің пайда болуына өзіндік септігін тигізген жол. Талай тарихи орындардың әлемге танылуына әсері болған. Теңдесі жоқ сауда маршруты. Оны сауда жолы ғана емес, екі алпауыт цивилизация арасындағы мәдени-экономикалық көпір деп айтуымызға толық негіз бар. Бүгінде Ұлы Жібек жолының тарихи орны мен маңыздылығы 2009 жылы елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың бастамасымен басталған Батыс Еуропа, Батыс Қытай халықаралық дәлізінің құрылысымен жалғасуда. Ол жолдың мақсаты Еуропа мен Азия арасындағы көліктік қатынасты жақсарту, Қытай Халық Республикасынан айтарлықтай тауарлардың импортын жеңілдету. Бұл жоба Ұлы Жібек жолының жаңғыруы болады. Балалар, біз сабағымыздың теориялық бөлімін аяқтадық. Келесі кезекте оқу мақсатын ашатын тапсырмалар орындайық. Өз жауаптарыңызды берілген дұрыс жауаппен тексеріп отырыңыздар. Бірінші тапсырма – тарихи диктант. Кілт сөздерді тиісті бос орынға қоясыздар. Бұл жерде кілт сөздер Ритхофен, Жібек, біздің заманымыздан бұрынғы 2-ші ғасырдың ортасы, Силинчи, аспан асты деген сөздер берілген. Дескриптор бойынша алған білімдеріңізді саралап жазасыздар.
Келесі тапсырма, екінші тапсырма ол сәйкестендіру. Бұл жерде ұлы біріншіден ұлы жібек жолының тұрақты жұмыс істеуін басталған көрсетесіздер. Ұлы жібек жолы атауын ұсынған неміс ғалымын атайсыздар. Батыс елдерге аттанған Қытай дипломаты. Ұлы жібек жолының теңіз жолдарының шығуына байланысты халықаралық маңыздың әсерген уақытын көрсетесіздер. Орта ғасырларда Қазақстанның басты сауда орталығы қай қала болғанын көрсетесіздер. Көпестер қаласы қай қала. Алған білімдеріңді бекіту мақсатында оқу тапсырмасы беріледі. Ұлы жібек жолының халықаралық байланыстарды дамытудағы орны тақырыбында 100 сөзден тұратын эссе жазасыздар. Бұл жерде дескриптор эссе құрылымын сауатты құрап, және дәлелді түрде жауапты дұрыс бере алады. Осы тақырып бойынша қосымша мәліметтерді мына сілтемелер арқылы оқып таныса аласыздар. Құрметті оқушылар, осымен сабағымыз аяқталды. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.